Kur'an'da Bakara suresinde Allah Teala ayet keltiret. Sendir bir nerseni jaksı görösündür deyit. Bırak ol Allah'ın kasında mümkün sendir için jaman çıkar deyit. Sendir bir nerseni jaksı jek görösündür deyit. Bırak ol Allah'ın kasında sendir için jaksı bolu mümkün Allah biledi, sendir bilmeysindir deyit. Biz pendemiz. Mına badırayğan közümüz neni köröt? Sol nerseni sezemiz. Al mına ğimarattın ar jağında ne bolup jatqanın kazir bilmeymiz. Sol siyaqtı pende bolğandıktan bizge az gana bilim berilgen, az gana aq pen qaranı ajıratamız da kide koylaymız. Bir dünya gep kalat, oy osu dünyada hayır var deyimiz. Sol dünyanın sebebinen balamız esirip, esirtki şeyip kötü mümkün, kızımız şetelge baramda bir jağdayğa şurap qalu mümkün, biz bilmeyimiz. Ömürde kide bir nersege qatty quanuğa da bolmaydı. Bir nersege qatty qayğıruğa da bolmaydı. Sebebi qayırğan nersemizdin artında hayır jatuu mümkün bizdi quantatın. Sabır qılalsak. Al endi biz qatty quanıp ketken nersenin artında qayğı jatuu mümkün. Eger biz soğan dürüs qarım-qatnaş jasap, Qudaydan hayır men berekesin suramasak. Qasiyetti Qur'an'da Allah Tağala aytadı. Sendердин әйелдеріңнің дейді, жарларыңның, жұбайларыңның, әйелдеріңнің бойларында сендерге ұнамайтын бір нәрсе болуы мүмкін дейді. Сендер сабыр қылыңдар Алла үшін дейді. Мүмкін сендерге ұнамаған сол бір қасиеттің ар жағынан Алла сендерге көп деген хайырлар жаратып қойған шығар дейді. Әйеліміздің кейде расында бір мінез ұнамауы мүмкін. Мүмкін әйеліміздің түрі ұнамауы мүмкін. Мұрны ұнамауы мүмкін, шашы ұнамауы мүмкін, құлағы ұнамауы мүмкін, даусы ұнамауы мүмкін. Бірақ жалпы жақсы көріп тұрмыз. Жарымыз болғанын қалап тұрмыз. Бірақ бір жері сізге бір ұнамай тұруы мүмкін. Сіз соған сабыр қып, жоқ, Аллаға шүкір, тағдырыма ризамын десеңіз, сол ризашылықтың артынан сізге ұнамаған нәрсенің артынан үлкен бір Алла жақсылық беріп қоюы мүмкін дейді. Бір ауылдық жердегі ағамыздың әңгімесі есіме түседі. Осы 80-ші жылдары дейді, бірінші май болатын еді дейді. Бірінші майда күн жылып кетеді, тіптен суға түсе беретін еді дейді. Сол бір күні суға түсетін болған кезде дейді, әлі де болса әйел адамдарда әдеп бар еді. Әйелдердің барлығы суға түсе бастады, бірақ біреу көйлекпен, біреу көйлексіз түсіп жатты дейді. Сол кезде менің әйелім, жоқ, мен елдің көзінше өзеннің суына шомылмаймын деп айтты дейді. Неге деп едім? Мен енді солардың алдында жалаңаштап, жаңа балтырымды ашып жүремін бе деп айтты. Сол кезде бұрын өзімнің әйелімді қоңылтақсып, менісінің кіремей, ай енді әйтеуір бір алған әйелім ғой енді балаларымның анасы ғой деп жүруші едім дейді. Бүкіл елдің әйелі тапыр-тұпыр ұятты ұмытып, жалаңаштанып, суға түсіп жатқанда, менің ұнатын қарамай, көңілім қоңылтақсып жүрген әйелімнің дейді. Ұялып, күйеуінің абыройын ойлап, өзінің абыройын ойлап, көптің көзінше жалаңаш суға түспегені мені масаттандырды. Абыройымды көтерді. Жаңағы жерде әйелімді қуанып кеттім дейді да. Әйеліме қарап қатты жақсы көріп кеттім. Менің намысымды жерге ұрмағаны үшін, менің қызғанышымды еркектік абыройымды сақтап суға түсіп кетпегені үшін. Сонда кейбір кезде біз әйеліміздің бойындағы кейбір қасиетке көңіліміз толмай жүргенмен, оның ар жағында мүмкін үлкен байлық қазына ұят жатуы мүмкін. Мүмкін біздің бір менсінің кіремей бір мына әйелім жуан болып кетті, әйелім үлкен болып кетті деп, бірақ ол әйеліміз батыр туайын деп жүрген шығар. Ол әйелімізден дүниеге бір керемет, аяқ қолы балғадай жұрттың жыртығына жамау болатын жігіт дүниеге келуі мүмкін, біз білмейміз. Сондықтан әр нәрседе хайыр болуы мүмкін.